Құрметті Қазақстан тарихы порталының көрермендері, сіздердің назарларыңызға 1937-38 жылдардағы саяси репрессия туралы айтып береміз. Басталу тарихына келетін болсақ, 1937-38 жылдардағы саяси қуғын-сүргін шаралары бірден ала қойған жоқ. 1920 жылдан бастап, әлеуметтік күштеудің мемлекеттік механизм мен социалистік құрылымға қарсы пікір білдірушілерге қарсы террордың тәжірибесі негізделе бастады. 1930 жылдың екінші жартысында қоғамдық қайта құру мен саяси, экономикалық және әлеуметтік мәдени мәселелердің шешімдерін пайдаланып, кеңестік күштеу жүйесін пайдалану өзінің кемеліне жетті. Үлкен террор ол заңды логикалық процесс механизмы болды. Бірақ кеңес халқына қарсы жүргізілген саяси қуғын-сүргін бір дүркін түрде емес, толқынды сипатта жүрді. Ал 1937-38 жылдардағы жүргізілген қуғын-сүргін науқандары кең ауқымды әлеуметтік топты қамтыды. Мемлекетте қалыптасқан жағдайға байланысты осы қуғын-сүргін шараларына қарсы қозғалыстың болмауынан немесе осы сияқты процестердің болмауынан 1937-38 жылы үлкен террор саясаты жүзеге асты. 1937-1938 жылдардағы жаппай қуғын-сүргін саясатына даярлық 1920 жылдардың ортасынан басталды. 1920 жылдың ортасына дейін ауыл шаруашылығына зиян келтіруші жәндіктер мен жануарларға қолданылған зиянкес сөзі 1925 жылдан бастап саяси мәнде айтылып, қуғын-сүргін тұсындағы айыптау процестерінде әсіресе Біріккен мемлекеттік саяси басқарма коллегиясында 1934 жылға дейін жиі пайдаланылды. Заңдар арқылы белгіленген немесе жасырын дұшпандар нақты таңбаланған ұлтшыл, алашордашыл деген саяси атқа ие болды. 1934 жылы 1 тамыздағы Орталық атқару комитетінің қаулысында төлқұжатсыз азаматтарды 2 жылға мерзіммен бас бостандығынан айыру мәселесі айтылып, нәтижесінде сотталғандардың саны арта түскен. 1935 жылы 5 қаңтарда Қазақ өлкелік БКП комитетінің бюросы отырысында «Большевик Казахстана» басылымындағы «Оппортунистік галиматия» деген мақаласында партияға осыдан кейінгі шұғыл түрдегі ішкі істер халкомы Ежовтың қол қойылған нөмірі 447 бұйрықты айтуға болады. Бұл арқылы 268950 адамды репрессияға шұратып, оның 75950-ін ату жазасына кесу көзделді. Репрессия нәтижесінде қазақтың зиялылары жазаланды. Олардың ішінде Ахмет Байтұрсынұлы, Әлихан Бөкейхан, Міржақып Дулатов тағы да басқалары. Бұл зұлым репрессиясының нәтижесінде қазақ халық саны азайды. Қазақ зиялылары ату жазасына кесілді, ал оның туыстары лагерлерге жіберілді. Құрметті көрермен, егер бұндай зұлмат болмасын, еліміз аман болсын десек, бұл роликке лайк басып, пікірлерімізді жаза отырайық.